16 жасқа толған балаларға арналған. Армардақтағайын эфирде заңгер кеңес хабары тізгінде мен Арайлым Шарапқызы. Тәрбие талбесіктен басталады. Баланың тәртібіне де, күнделікті тіршілігіне де алдымен атана, содан соң білім ордасы жауапты. Жастар арасында жиі көрініс табатын құқық бұзушылық сананы улаған смартфонның салдары мен сан түрлі ақпарат жайлаған әлем желінің әсерінен орын алып жатыр. Жасөспірімдер арасында желіде бопсалау, қорлап қудалау әрекеттері көбейе түсуде. Кибершабуылға ұшыраған бала мен оны бопсалаушыға заң тұрғысынан қандай шара көріледі, заңгер сөйлесін. Сіз өзіңіздің атыңыздан жалған мәлімет таратқан адамдарға өзіңіздің, яғни қол жұмсауға дейінгі апарған қылмыстық кодекстің 105-ші бабы бойынша өзіңіздің құқығыңызды қорғау мақсатында жергілікті полиция басқармасына барып, осында мәліметтерді жариялап, арызыңызды жазсаңыз болады. Өзіңізді жаңағы өлімге дейін апаратын жазбалардың жарияланып отқандығы жөнінде алдағы уақытта осының алдын алу мақсатында жаңа құқықтық шараларды көруді сұрап, арыз жазсаңыз болады. Бала біздің болашағымыз, кәмелет жасына толсын, толмасын, оның құқы заңмен қорғалады. Еңбек еткісі келеме мемлекет мүмкіндік береді. Түнде сейіл құрғысы келеме заңды өкілі бірге жүру керек. Бастысы заңға қайшы әрекет жасамаса болғаны. Ал табыс көзі жоқ жастарға жылдам несие беруден жалықпайтын қаржы ұйымдарына қандай жаза қолданылады? Құмар ойынға салыну, ұрлық жасау тіпті соңы орны толмас өкінішке апаратын жағдайлар жастардың қарызға белшеден батуынан орын алып отырған жоқ па? Қазіргі таңда микроқаржылық ұйымдармен табыс көзін растамай, займдар, яғни қарыз ақшалар берілуде. Ол жерде енді жастар болсын, егде жастағы кісілер болсын, зейнет жасындағы кісілер болсын, ешқандай табыс көзін растайтын құжатсыз жасына, жұмыс орнына, жұмыс істейтін, жұмыс істемейтін анықтамай, микрокредит беріліп жатыр. Алайда бұл жерде заңмен микроқаржылық ұйымдарды төлей алмайтын адамдарға неге бересіздер деген тыйым жоқ. Неге десеңіз, себебі 18 жасқа толған азамат өзінің әрекетіне жауап беретін болғандықтан сол жастар, яғни жұмыс жоқ жастардың қарыз алуы, ол өздері соған жауапкершілік танытады. Яғни олар болашақта жұмыс орнына тұрған уақытта айлығынан ұстау, шоттарын бұғаттау, мүліктер болса мүліктерін сату арқылы ақшаны өндіру қызметтері жүргізіледі. Қаржы демекші, қазір WhatsApp желісі арқылы сіздің атыңыздан таныстарыңызға жазып, қарыз сұрайтын алаяқтар көбейді. Жеке деректер бұлай тұрғанда желі байланысын емденіп алуда қулығына құрық бойламайтындарға қиын болмай тұр. Атыңыздан қарыз алып өзгелерге берешек қалыптасқан жағдайлар болса, қайтпек керек. Желі арқылы танысыңыз ойламаған жерден көп қаржы сұраса алдымен өзіне хабарласып алғаныңыз артық болмайды. Бұл заңгер кеңесі. WhatsApp желілеріңізге артық мәліметтер келіп жатса, өзіңіздің көзіңіз жетпей жатып, ол жаққа кірудің қажеттілігі жоқ, немесе өзіңіздің таныстарыңыздан ақша аударымдарын сұрап жатқан жағдайда, ол кісіге ақша аудармастан бұрын жекесіне хабарласуды сұраймыз. Жекесіне хабарласу арқылы көз жеткізген кезде ғана ақша аударымдарын жаңа аударыңыздар. Егер де бұл жағдайлардың бәрі басыңыздан өтіп, сіз қазіргі таңда уже ақшаны аударып қойып, бірақ алданған жағдайыңыз болып жатқан жағдайда, сіз өзіңіздің полиция басқармасына барып арызданыңызға болады, яғни интернет алаяқтық. Интернет алаяқтық бойынша жазаны қолданады жаңа қылмыстық кодекстің 190-ші бабы бойынша, яғни алаяқтық бойынша. Алдау арқылы жаңағы адамның жаңа мәліметтерін қолдану арқылы осындай алаяқтық жолмен іс қозғалады. Иә, қай жағынан алып қарасаңыз да айлакерлер қулығын асыра сілтеп, адамды арбауын әртүрлі тәсілдер арқылы ұтымды ұйымдастырады. Сақтықта қорлық жоқ, сол үшін күмәнді чаттарға кірмеңіз, белгісіз сілтемелерге өтпеңіз. Сілтеме демекші, қазір жалған мағлұматпен бөлісу деректері желдей еседі. Ал қисынсыз хабар таратқанға заңда қандай жаза көзделген?
бұқаралық ақпарат құралдарында, интернет ресурстарда, әлеуметтік желілерде көрінеу жалған ақпарат таратыру, яғни шындыққа жанаспайтын ақпарат таратыру, ол адамдардың, азаматтардың, немесе қоғамдық ұйымдардың, мемлекеттің мүддесіне, құқықтарына зиян келетін болса, оған арнайы қылмыстық жауапкершілік қарастырылған, ол қылмыстық кодекстің 274-ші бабының 2-ші тармағымен сараланады. Бұл жерде бұқаралық ақпараттар құралын пайдалану арқылы жалған ақпарат тарату, яғни соның ішінде әлеуметтік желілер арқылы тарату 3000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салу, 800 сағат көлемінде қоғамдық жұмыстарға тарту, 3 жылға дейін бас бостандығын шектеу немесе бас бостандығынан айыру жазасы қаралған. Өз құқығыңызды біле жүріңіз, ұмытпаңыз, заңгер кеңес беруге дайын.